Майдың 28-і, 2023 жыл. Полуобрезной тақтай, состояниесі өте жоғарғы сапада. Тап-таза. Почти обрезной мен бірдей. Ішінде бар бірең бірең сараң болады. Полуобрезной болғасын по-любому, бірақ та ең бастысы көбі әдемі состояниесі. Кубасы 68 мыңнан бар, 72 мыңнан бар, 75 мыңнан бар, 80 мыңнан бар. Полуобрезной. Состояние идеально. Міне. Түсіріп жатқандары. Ар жағындағысын көрсетейін қазір. Бисмиллах. Мына ішіндегі, қордың ішіндегі тап таза. Көп жерлерде почти обрезной сатады, обрезной емес, полуобрезной конкретно. Кубасы 72 мың теңгеден болады. Бұның 68 деп тұрған ана жағында тұр, ол просто товарный вид жоқ, қара, сол үшін 68 болып тұрған. Бірақ состояниесі бірдей екеуінің. Ақашан браттың 10,5 стропиласы. Жексен брат, Жексен брат. Тақтай қалды 8 куб, 7 куб. Удалить деп жоқ. Удалить. Ауыз- Келсе тастап, келсе келеді, наверное. Е, бұрындар тастама, штук. Стропила 20,5-тен, 100 штук таза 20,5-тен. Стропила 12,45-тен, 160 штук. Дейін жатыр. Қарақалпақ қайерінің? Мә, танысы жоқ қарақалпақстанға тайып жүрме дедім. Қонақ қой қой. Азизам, Құралан, бәрің тайып жүрмеңдер. Сен ауылың қалай? Қамыра Nasıl? көрме бірдеңе емес пе, да? Состояние засна зеленка идеально. 12,5, 12 деп айтылады. 12,5 деп айтылады, конкретно өзіме 4,5. Міне. Екі адам қарап тұр, бірде бір ағаш әлі шығарған жоқ, состояние идеально ағаштың. Алматыдан өтіп кетті ғой. Міне ағаш состояниесі. Зеленка сосна. Даже основной 45 деп 45 болып келіп тұр, бірақ 5, 5,5 основной.